Сәлем достар, кезекті тоқымамызды бастаймыз. Ең әуелі менің каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдырып мені қолдай кетіңіздер. Және де менің жаңа видеоларымды өткізіп алмас үшін қоңырауша батырмасын басуды да ұмытпаңыздар. Тоқымамызды бастаймыз. Осылай қолымызға бір орап алып, бір ілмек жасап, ары қарай осылай ілмегімізді жалғастырамыз. Бізге барлығы 12 ілмек қажет болады. Он екі ілмегімізді жасадық. Енді 3 ілмек іліп аламыз. Енді сол 3 ілмектің жанына бір баған жасаймыз. Бір баған жасадық. Енді 5 ілмек ілетін боламыз. Енді келесі бағанымызды бастаймыз. Бағанағы 12 ілмек жасадық қой, соның әрбірінің үстінен 2 бағаннан осылай жасаймыз. 2 бағанымызды жасадық, тағы 5 ілмегімізді ілдік. Енді тағы да бағандарды жасаймыз. Бізге барлығы 12-12-ден 24 баған қажет болады. Бес ілмек, 2 баған. Жиырма төрт бағанымызды жасадық. Енді тоқымамызды ары қарай жалғастырамыз. Тағы да осылай 3 ілмек іліп аламыз. Және бір баған жасаймыз. Және 5 ілмек ілетін боламыз. Осы жерден ілмегімізді бекітіп, тағы да ары қарай 5 ілмек жасаймыз. Тағы бекітеміз. Тағы да 5 ілмек жасаймыз. 5 ілмектен кейін тағы да 2 баған жасайтын боламыз. Екі баған жасадық. Осы жерден тағы 5 ілмек іліп, тоқымамызды бір-біріне қосу үшін осындай кішкентай ілмек жасап кетеміз. Бұл бізге тоқымамызды бір-біріне бекіту үшін қажет болады. Тағы да 5 ілмекті іліп, осы жерден бекітеміз. Тағы 5 ілмек жасаймыз. Және бекітеміз. Тағы 5 ілмек. Және 2 баған жасаймыз. Мұқият қарап отырсаңыздар, бәрі түсінікті болады. Қарап тез-тез үйреніп аласыздар деген ойдамын. 5 ілмегімізді жасаймыз. Енді тоқымамызды осылай бір-біріне жалғайтын боламыз.
жалғадық. Осы жерден бекітіп, тағы бесілмей келетін боламыз. Бекітеміз. Және бесілмей келеміз. Тағы да 2 баған жасаймыз. Тағы да осылай 2 ілмек іліп алып, тоқымамыздың екінші жағын қосатын боламыз. Міне осылайша мен тоқымам дайын. Сіздер де тоқып үйреніп көріңіздер. Сіздерге ұнайды деген ойдамын. Мен осылай 4 жасадым. Ал сіздер қанша керек болса, сонша жасап алсаңыздар болады. Бұны мен ыстықтың астына қоюға да, коврик қылуға да болады. Менің каналым ұнады деген ойдамын. Назарларыңызға көп рахмет.